Ага энди мынау эфирдин такырыбыда жалпы пасыл дейди го, мынау сунусуда Рамазанга дайын кой. Энди казыр таңдан кадимгиден энди баганасы ниет деп айттыңыз, ол руханий дайындык болса, энди кадимгиден денебизди, мынау боюбузду, асказанбызды калай дайындасак болот, мынау дүйшөмбүдө азыркы жакта дайындалып жүрө берсек болот го. Жалпы багана ниетиңди дайындоо деген нерсе бар го. Осы өте маңызды нәрсе. Ниеті дұрыс емес адамдарға асқазан көнбейді ол. Ол асқазан сен ниеті дұрыс емес адамдарға көнбейді бәрібір. Алланың құдіреті кейбір кісілер ораза ұстай алмай қалады да, кейбір кезде иманымыз қалай әлсіреп кеткен. Темекі жақсы нәрсе емес, дұрыс па? Темекі жақсы нәрсе емес қой ол. Денсаулыққа зиян. Ол сауап нәрсе емес қой ол. Темекіні харам деп айтқан адамдар бар, темекіні макрух деген адам бар, жаңағы ұстаздар бар. Дегенмен не болып кетсе де бұл жақсы нәрсе емес. Кейбір адамдар осы темекі үшін ораза ұстамайды. Жақсы емес нәрсені жүрегі қалап тұрғандықтан Алланың парыз екен нәрсесін өтемейді. Не дейді? Мен темекке шыдай алмаймын. Суға шыдай алмасаң басқа еді, да? Тамаққа шыдай алмаған ол басқа, ол тақырыптар басқа. Темекке шыдай алмаймын деп ораза ұстай алмаған адамдар, ақылыңды жина, есіңді жина. Сен ақылды адамның ісін істеп жатқан жоқсың. Басқалар жайлы айтып жатқан жоқпын осы. Дұрыс емес нәрсені таңдап, Алланың парызын тастап жатқан адамдарға айтайын. Сен ақылыңды дұрыс істетіп тұрған жоқсың қазір. Алланың парызын жағымсыз нәрсеге ауыстырып жату деген білесіз бе, ол қандай иманның әлсіздігі бұл? Жарайды. Былай айтсақ дұрыс болар еді. Жаңағы ораза келе жатыр, асқазандарың дайындаңдар. Аз жеп те үйретіңдер. Жоқ, қажеке шынын айтайын. Күніне 5 порция тамақ жеп жүрген адамның да сен ниеті мықты болатын болса, ораза келген кезде бар ғой. Шынын айтайын. Адам қарын ашпайды. Адамның қарын аштыратын ойы, қажеке. Мысалы біз әбетте күніге тамақ жейміз. Не үшін жейміз? Біз қарнымыз ашса да жейміз, ашпаса да жейміз. Өтірік емес қой? Неге? Біз осылай тапсырма беріп қойғанбыз өзімізге. Көрдіңіз бе сондай адамдар? Мысалы, бүгін әбет ішпей ақ қояйық, тоқпыз ғой деген адам көрдіңіз бе? Жоқ, ішу керек. Өзіңді өзің оймен қарныңды аштырасың. Жоқ, болмайды. Жоқ, болмайды. Иман мықты, тақуалығы мықты кезде адам ше, күніне бір қой жеп жүрген адам болса да ше, оған кешке дейін шыдау түкке тұрмайды. Бастысы, қажеке, бастысы ниет. Ниет. Ниет деген бәрінен жоғары тұратын нәрсе ғой. Өзіңіз ойласаңыз, қажеке, тағы бір сүйініштен айтайын бұны. Пайғамбар салсам айтады. Ауыз ашайын деп жатқан кезде адам ше, ауыз бекіткен адам. Ауыз ашайын деп жатқан кезінде жасаған дұғасы дейді. Алла тағала мен сол ауыз ашарда дұға қылып отқан екі адам мен Алла тағаланың ортасында перде болмайды дейді. Түсінікті ма? Перде болмайды. Не деп жатыр? Не сұраса да береді дейді. Ол не сұраса да береді дейді. Оразаны Алла разылығы үшін ұстаймыз. Оны азу үшін, тозу үшін, салмақ тастау үшін, не болмаса осын көр, ешбір не болды екен деп ондай жоқ. Одан кейін заңды сұрақ, оразаны басында үш, ортасында үш, соңында үш ұстаса бола ма екен деген нәрсе сұрақ болады. Бұл ораза айында қатысы жоқ бұл сөздің. Бұл әшейін айларда, Пайғамбар басында, ортасында, аяғында үш күннен ұстайтын деген сөз бар, дұрыс па? Және әр дүйсенбі, бейсенбі ораза ұстайтын деген сөзі бар. Соған қатысты сөз еді. Бірақ ораза айына қатысы жоқ. Ораза айында үш бөліп ұстауға болады, бірақ басында 10 күн, ортасында 10 күн, соңында 10 күн ұстайсыз. Одан басқа вариант жоқ. Басқа екінші вариант жоқ оразада. Ортасында 3 күн, жаңа бір апта деген бөлу жоқ оразада. Ойлаңызшы, бүкіл күнәңді кешірем деп тұр. Бүкіл күнәңді кешіріп жіберем деп тұр. Бір ай шыдауға жарасатын шығар.